Сәлеметсіздер ме, екінші сынып оқушылары? Математика сабағына қош келдіңіздер. Мен Алматы облысы Қаратал ауданы Үштөбе қаласы Ильяс Есенберлин атындағы мектепке дейінгі шағын орталығы бар орта мектептің бастауыш сынып мұғалімі Бекен Толқынмын. Балалар, жұмбақ шешкілеріңіз келеді ме? Жақсы, олай болса, мен сіздерге жұмбақ жасырайын. Жұқа тақтай бөлшегі ұзындықтың өлшемі, бұралса болды құлағы, уақытты қуады. Артық кемді теңестірер, дәнді де өзі жемес бірер. Жауабы не болуы мүмкін? Ойланып көріңіздер. Жарайсыздар балалар. Жұмбақтың жауабын дұрыс таптыңыздар деп ойлаймын. Жұмбақтың жауабы сызғыш, сағат, таразы екен. Осы құралдар неге пайдалануымыз мүмкін? Дұрыс айтасыздар. Бұның барлығы балалар өлшеу құралдарына жатады екен. Сабағымыздың тақырыбы өлшеу құралдары. Сабақтың мақсаты ұзындық, масса, өлшеу бірліктерін салыстыру және шамалар мәндер мен амалдар орындау. Әртүрлі өлшеу құралдары шкалаларын бір-бірінен ажырату және шамалардың сәйкес мәндерін анықтау. Бүгінгі сабақта адам өміріне қажетті өлшеу құралдарымен танысасыздар. Әртүрлі өлшеу құралдарындағы шәкіл арқылы көрсететін шамалардың мәнін табуды үйренесіздер. Бұл массаны өлшейтін құрал таразы. Масса өлшем бірліктері миллиграмм, грамм, килограмм, центнер, тонна. Бұл ұзындықты өлшейтін құрал сызғыш, миллиметр, сантиметр, метр, километр. Бұл уақытты өлшейтін құрал сағат, секунд, минут, сағат екен. Балалар, біз күнделікті көптеген өлшеу құралдарын қолданады екенбіз. Заттың салмағын өлшейтін құрал, заттың ұзындығын өлшейтін құрал және уақытты анықтауға арналған құралды қолданады екенбіз. Суретке қара. Бұл құралдарда әрбір бөлік нені көрсетеді? Ілмекті таразы, табақшасы бар таразы, электронды таразы, адам салмағын өлшеуге арналған таразы. Әрбір таразда шәкілдер көрсетілген цифрлар бар екен. Матаның ұзындығын немесе ағаштың ұзындығын өлшеуге арналған жиналмалы сызғыштар. Бұл жиналмалы сызғыштардың бойында өлшем бірліктермен көрсетілген шәкілдер көрсетілген. Уақытты анықтауға арналған құрал сағаттың тілшелері арқылы пайдаланады екенбіз. Заттың салмағын, ұзындығын, уақытты өлшейтін құралдарды өлшеу құралдары деп атаймыз. Бірінші тапсырмаға назар аударыңыздар. Бұл тапсырманы орындау үшін сіздерге сызғыш қажет болады. Сызғыштың көмегімен жолақтың ұзындығын өлшеп, оларды сыз. Ұзындығы 2 сантиметр болатын қызыл жолақты, ұзындығы 4 сантиметр болатын жасыл жолақты және ұзындығы 8 сантиметр болатын көк жолақты сызып көріңіздер. Жақсы балалар, бұл жолақты түзу сызу үшін нені пайдаландыңыздар? Әрине, бұл жолақты түзу сызу үшін сіздер ұзындықтың өлшемдері, сызғышты және оның бойындағы шәкілді, сонымен қатар өлшем бірлігі сантиметрді пайдаландыңыздар деп ойлаймын. Тапсырманы дұрыс орындасаңыздар, өздеріңізді бас бармақ арқылы бағалаңыздар. Екінші тапсырмаға назар аударыңыздар. Уақыттың өлшеу құралдары сағаттар берілген екен. Сағаттың қандай тілдері бар? Олар қалай аталады? Олардың бір-бірінен қандай айырмашылығы бар? Сағат цифрлауларында қысқа және ұзын тілшелері болады. Қысқа тілше сағатты, ұзын тілшесі минутты білдіреді екен. Мысалға, бірінші сағатқа қараңыздар. Қысқа тілшесі 10-ды, ұзын тілшесі 12-ні көрсетіп тұр. Сағат 10:00 болғанын білдіреді. Сағат тілдерін ажыратады, берілген уақыт өлшемін нақты айтады. Осы дискрипторды назарға ала отырып, қалған сағаттағы уақытты анықтаңыздар. Естеріңізде сақтаңыздар, 1 сағат 60 минутқа тең. Тапсырманы орындап болсаңыздар, өздеріңізді бағдаршам арқылы бағалаңыздар. Ары қарай сабағымызды жалғастырамыз. Үшінші тапсырма, өлшеу нәтижесін қара. Таразы тілі қандай бөлікке келіп тоқтады және қандай санды көрсетіп тұр неге?
Таразы тілі қандай санды көрсетіп тұрғанын анықтайды және салыстырады. Осы дескрипторға сүйене отырып, тапсырманы орындап көріңіздер. Жарайсыздар балалар. Бірінші алма тұрған таразы 3 санын және қант тұрған таразы 25 санын көрсетіп тұр екен. 25 саны үлкен. Сіздер де осылай дұрыс таптыңыздар деп ойлаймын. Алия мен сырымның салмағы Санжар мен Маржанның салмағы қанша болса, сонша тартады. Санжардың салмағы қанша? Ең ауыры кім? Осы мәліметті пайдаланып, есептер құрастырып көріңіздер. Жақсы, есеп құрастырып болсаңыздар, есептің жауабымен тексерейік. Алдымен есептің шартын жазады екенбіз. Алия 34 килограмм, Маржан 36 килограмм, сырым 43 килограмм, Санжар белгісіз. Шешуін жазамыз. 34 қосылған 43 тең 77. Яғни Алия мен сырымның салмағы 77 килограммға тең екен. 77 азайтылған 36 тең 41. Санжардың салмағы 41 килограммға тең. Ең ауыры сырым екен. Есептің жауабы 77 килограмм және Санжар 41 килограмм. Сіздердің де есептеріңіз дәл осылай шықты деп ойлаймын. Бүгін балалар, сіздер өлшеу құралдарымен және оны қалай пайдалануды үйрендіңіздер. Алған білімдеріңізді пайдалана отырып, сәйкестендіру тапсырмасын орындап көріңіздер. Жақсы, тапсырманы орындап болсаңыздар, өздеріңізді тексеріңіздер. Өздеріңізді жұлдызша, тіктұртбұрыш, үшбұрыш арқылы бағалаңыздар. Рефлексия аяқталмаған сөйлем. Бүгін мен білдім, қызықты болды, қиын болды. Мен тапсырманы орындадым. Маған өміріме қажет. Осы сөйлемдерді өз сөздеріңізбен аяқтаңыздар. Келесі кездескенше сау болыңыздар.